Иранның діни қызметкер Аятолла Али Хаменей ораза айт мерекесіне орай халық алдына шығып палестиналықтарды әскери қару жарақпен қамтамасыз ету керек деген мәлімдеме жасады. Өз сөзінде Хаменей Израильдің Газа секторында жасап жатқан ісін геноцид деп, онымен одақтас елдер дүние жүзіне қауіпті екенін айтты. Естеріңізге салайық, таяу шығыстағы қарулы қақтығыстан 1000-нан астам адам қаза тапты, 6500 адам жарақат алды. Газа секторының денсаулық сақтау министрлігінің мәліметіне сай, соңғы күндері 56 адам көз жұмды, ал қарсылас тарап Израиль 50-ге жуық адамнан айырылды. Олардың көбі әскерилер.